Осыдан бірнеше сағат бұрын Женевада Иран мен әлемнің алты державасы арасында келіссөздер қайта басталды. Кездесуге тегерандық делегация мен АқШ, Ұлыбритания, Франция, Германия, Ресей, Қытай, Еуропа одағының дипломаттары қатысып жатыр. Әзірге қандай да бір келісім туралы құжат журналистердің қолына түскен жоқ. Бірақ кейбір болжамдарға қарағанда осы раундтың нәтижесінде Иран уран байытуды доғарады. Ал батыс елдері Ислам Республикасына қарсы санкцияларды жеңілдетуі керек.